мемлекет башысы қармет компаниясындағы жағдайды ерекше бақылауға алу қажет екенін майтта ғордада президент қабылдауында қараған облысының әкімі болды ермағамбет бөлекбаев жаңа инвестордың өндірісті тұрақтандыру және оның көлемін арттыру бағытында қабылдап жатқан шаралары сондай ақ компания жұмысшыларының еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз ету жоспары жөнінде мәлімет берді бұдан бөлек облыста атқарылып жатқан жұмыстар баяндалды былтырғы он бір айдың ішінде өңірдегі өнеркәсіп өңір өнімінің көлемі үш триллион теңгені құраған биыл жалпы шағын және орта бизнестің үлесі он тоғыз пайыздан жиырма арттыру жоспарланып отыр ауылдық жерлерде 92 екі денсаулық сақтау нысанының құрылысы басталған жайлы мектеп жобасы аясында он мектеп пайдалануға берілмек өткен жылы он бір ірі инвестициялық жобалар іске қосылып екі жарым мыңнан астам тұрақты жұмыс орны ашылды сонымен қатар жылыту маусымы бойынша баяндадым жеке кармет компаниясының жаңа инвесторның атқарып жатқан жұмыстары бойынша компанияның алдағы қойған жоспарлары туралы баяндап бердім осы және басқа бағыттар бойынша мемлекет басшысы нақты тапсырмалар берді